бала кезден бери көз ашқалы ата әжеміз ертегім мен сусындатып өсірді. Поэзия оқығанды ұнатамын. Мұқағали Мақатаевтың поэзиясының үлкен жанкүйерімін. Абайдың шығармаларын өте жақсы көремін. Сонымен қатар поэта Серебряного века деп айтады ғой, жаңағы Маяковский, Гумилев, сол кісілерді де қатты бір сүйсініп тұрып оқимын. Менің ойымша әрбір әнші адам өзінің мамандығына тікелей байланысты болғандықтан мына әдебиет саласына көз салып жүру керек деп ойлаймын. Мысалы мына поэзия әлеміне, өйткені біздер ән жазғызамыз, әнге сөз жазғызамыз. Ол сөз, ол ән деңгейі қандай деңгейде? Терең мағыналы сөздер ма? Әннің құрылымы қандай деңгейде? Осыған ерекше мән беру керек деп ойлаймын. Атымды бір әже қойып берді, баланың атын кім қояйын деп жатырсыңдар деп сұраған кезде, мен бір аян көрдім, Мұхаммед деп қойғым келеді деп айтқан екен. Содан кейін біздің үйдегілер ақылдаса келе, Мұхаммед деген тым ауыр ат. Оның үстіне ертең ол Мұхаммед пайғамбардың атын ұстап жүруге сай бола ма деп, Димаш болатындай болсын деп Дінмұхаммед деп қойды. Ол кезде Дінмұхаммед Қонаев атамыз елге елеулі, әлемге дейін елге елеулі, халыққа қалаулы азамат қой. Бірақ сол кісіге ұқсасын, сол кісінің жолын берсін деп ниеттеніп қойған болдым. Роза Бағланова апаларымыз, Ермек Серкебаев, Әлібек Нәжіров, үлкен деңгейге қазақтың мәдениетін көтеріп кеткен тұлғаларымыз, сол кісілерге бой түзеп, сол кісілерден үлгі алып жүре берсек, біз ешкімнен кем болмаймыз деп ойлаймын. Мен күнделікті өмірде дәл бүгінгідей интервью беріп отырғандағыдай әрқашанда жеп жинақы, тіптіке осындай байсалды ғана мінезде ғана болатын адам емеспін. Ол өтірік емес шын. Көпшілігі мен ойлаған кезде тек осындай байып сөйлейтін, ойланып сөйлейтін Димаш деп есептеймін. Популярность деп жатады ғой. Сондай дүниелерге барынша сабырмен қарау керек. Өйткені Алла Тағала пендесін қалай сынайды? Біреуіне ойлағанын, қалаған бәрін береді. Атаға абырой, мансап, ақша, дүние бәрін береді. Ал екіншісіне дым бермейді. Алла Тағала сонда қарайтындағы жаңағы бәрін алған, ол Аллаға рахмет айта ма? Дым алмаған Аллаға ренішін білдіре ма деген. Менің ойлайтыным мына белгілі бір деңгейге жетіп келе жатқан жастар әп сәтте бір мезеттің ішінде бәрін жоғалтып алуға болатындығын ұмытпаған қалаймын. Қазақ музыкасының әлемдік музыкалардан ерекшелігі менің ойымша кеңдігінде деп ойлаймын. Музыканы дүниеге алып келген халықтың мінезіне ұқсас, сол мінез тәріздес. Мысалы қазақтың музыкасына құлақ салып тыңдайтын болсаңыздар, бір кең, байсалды, зор дауысты әндерді құлағым шап қалып жатады. Жұмыс күнім енді осы соңғы үш жылдан бері менің продюсерлерім, менеджерлерім жоспарлап беретін. Мына карантин басталғалы ауылға келдік, Қазақстандамыз. Студияға бару әзірге осымен шектеліп қалып жатырмыз. Өйткені қазіргі таңда мына концерт түсірілім дегендерді ойламауға тырысамыз. Өйткені ең алдымен халықтың амандығы, халық жазылса, ешкім арқалмаса деп соны тілейміз Алладан. Концерт болмай тұрған жерде көрерменді бір туындылармен сусындатып тұру керек. Ол кісілерде кішігірім өнерімізді сағынып тұрады. Сол себептен мына балдармен студияда жиналып достарымызбен күнде бір эксперимент жасап отырсамыз, әртүрлі музыкалық бағыттардың синтезін жасап отырсамыз, бір
жаңалық ашқымыз келіп, қазақтың ең мықты музыкант балдарын Алматыдан, Астанадан, Оралдан жинап алып, бәрін басын қосып, жағдайымыз шамамыз келгенше бір өзіміз армандаған тың дүниені дүниеге алып келгіміз келіп, тырысып барып жүрміз. Барымызды бағалай білейік. Әр қашанда ел болып жұмылып, бейбіт өмір кешсек деп тілеймін. Ешбір мемлекеттерге күніміз қарап қалмаса екен деп тілеймін. Сол үшін бізге, бәрімізге дамудың жолында қызмет ету керек. Әрқайсысы өз мамандығында даму керек. Мен Самал Тау әнінің тарихын менің барлық тыңдармандарыма аударып үлгерді деп ойлаймын. Қазақ халқының қасіреті мұңы бар, қазақ халқының ауыр күндері сипатталған суреттерге сондай бір қиын шығарма. Бұл эмоционалдық тұрғыда орында қиын, техникалық тұрғыдан гөрі. Сол себептен бұл әнді орындауға мен ерекше дайындалдым. Ал тағы да баршаларыңызға сәлем. Бұл біздің студиямыз. Осында даусым жазамын. Осында әндерді дүниеге әкелеміз. Ерлан Бекчулин. Тамаша саунд продюсер, тамаша аранжировщик. Олжас Құрманбек. Қазіргі таңда менің талғам бойынша ең мықты қобызшы. Ағатай. Біздің бәріміздің әкеміз. Қазір жігіттер қайран елім деген осы соңғы Ренат ағамызбен бірге жарыққа шығарған әнімізді орындап беріп жатыр. Қобыздың солосы. Чекичем болсын, Бачери болсын, Лара Фейбен болсын, тағы басқасынды болсын. Америкада, Европада, Қытайда қаншалармен кездестім. Сол өзімнің ең сүйікті әртістерім өмірде өте қарапайым болып шықты. Осынау ұлы тұлғалар, тіпті тіраңызға айнап кеткен әртістер ол кісілер. Мысалы, әлемдегі ең танымал әртістер шын жұлдыздар. Ол кісілерді жұлдыздар деп айтуға болады. Солардың өздері әдептену озбай, дарақылыққа салынбай, адами қасиеттер деген ұғымды жүрегіне жоғалтпай сүйтіп келе жатқандығы маған бір ерекше үлгі. Мен де армандарымды көбінесе айта бермейтін адаммын. Енді бір арманды
айтып қойған болатын осыған дейін. Ол Грэмми алу, Грэмми жүлдесін алып, мүмкіндігі болса, сол Грэммиді мен қазақ тіліндегі әнмен алғым келеді. Соны қатты армандаймын. Арманға жетудің ешқандай құпиясы жоқ. Арманға жетудің ең жалғыз ғана жолы, бір ғана жолы бар. Ол талмай тынбай еңбек ету. Басқа амалдар жоқ. Сол себептен барлық замандас бауырларыма, достарыма, артынан еріп келе жатқан іні қарындастарыма айтқым келетіні, өзіңіздің арманыңыздан қол үзбеңіз. Кейде болып қалып жатады, амал нешік дейтін жағдайлар. Кейде сәт түспей қалатын кездер болады. Кейде жол болмай қалатын кездер болады. Сол кезде көп деген жетістікке қол жеткізген ұлы тұлғалардың өмір баянын бір рет шолып шыға салыңыздар. Сол кезде түсінесіздер. Арман, мақсат тек қана бір рет жұмыс істегенде алдыңа табыла қалатын нәрсе емес. Тәуелсіздік деген сөзді естіген кезде менің көз алдыма ең алдымен біздің ата бабаларымыздың кейпі елестейді. Білектің күшімен, найзаның күшімен қасық қаны қалғанша кәдімгідей мына өскелең ұрпақ біздің балаларымыз ешқашанда қайғы мұң дегенді көрмесін, зомбылық дегенді көрмесін. Өзіміздің жерімізде емін еркін күліп ойнап өссін деген ниетпен қасыққан қалғанша дейін өздерінің жанын пида етіп аямай, ең алдымен тәуелсіздік деген мен үшін осы аталарымыздың жанының құрбан болуы.